мен спорт уикенд сайысына қатысып, салауатты өмір салтын танытып, ауыр допты лақтыру ойыны түрі бойынша бірінші орынға ие болған Нұралы Бекзат марапатталар. Нұралы Бекзат. Құтты болсын. Дәл өсім айтындес, Степаненко Ярослав. Степаненко Ярослав, екінші орын. Мақсатова Асем, үшінші орын. Қанеке жастар, бір-біріңізге қошеметтеріңіз болсын. Трафарет сайысы бойынша марапатты ұлса деліңіздер. Храмта аудандық жастар ресурсы және жастар арасындағы дым мәселелері. Қоғаммен байланыс орталығының ұйымдастыруымен спорт уикенд сайысына қатысып, салауатты өмір салтын танытып, трафарет ойыны бойынша бірінші орынға ие болған Ермағанбетов. А дейді, кім екен? Ермағанбет. Қанеке жастар, қошеметтеріңіз. Екінші орынға ие болған Айтан Кин Айбатыр. Дәл осы мәтінде үшінші орын Төрехан Алишер. Марапаттарың құтты болсын, құрметті жастар. Ендеше ракетка және доптар ойыны түрі бойынша марапатты рұқсат етіңіздер. Ракетка және доптар ойыны бойынша бірінші орынға ие болған Ли Айдар марапатталады. Ракетка және доптар ойыны түрі бойынша екінші орынға ие болған Мұхаммед Қали Мұрат марапатталады. Үшінші орынға ие болған Барлық Жансерік марапатталады. Қанеке жастар, қошеметтеріңіз. Таяқша лақтыру ойыны бойынша үшінші орынға ие болған Абдығалиева Назым. Таяқша лақтыру. Таяқша лақтыру ойыны бойынша екінші орынға ие болған Инга Гаида. Дәл осы мәтінде үшінші орынға ие болған Төлеген Дос, бірінші орын. Марапаттарыңыз құтты болсын жастар. Бір-бірлеріңізге деген қошеметтеріңіз болсын. Асық ату ойыны бойынша. Асық ату. Бірінші орынға ие болған Нұралы Бекзат. Асық ату бойынша. Қанеке Бекзатқа деген қошеметтеріңіз екінші рет. Асық ату ойыны бойынша екінші орынға ие болған Әділбек Айжан марапатталды. Асық ату ойыны бойынша үшінші орынға ие болған Сембаев Амир. Лянга ойыны бойынша бірінші орынға ие болған Қайырбай Дамир марапатталады. Қанеке жастар, қайдасыздар? Дауыстар естілмейді.
Ләңгім ойыны бойынша екінші орынға ие болған Есеркев Даниял марапатталады. Ләңгі ойыны бойынша үшінші орынға ие болған Танжиков Дінмұхаммед марапатталады. Қақпа және баған ойыны бойынша бірінші орынға ие болған Жұбандық Нұрпейіс марапатталады. Қақпа және баған ойы түрі бойынша екінші орынға ие болған Осипов Даниял марапатталады. Қақпа және баған ойыны бойынша үшінші орынға ие болған Оразғали Амир марапатталады. Марапаттар баршаңызға құтты болсын. Кедімеге тарту спорт түрі бойынша бірінші орынға ие болған Қуат Алдияр марапатталады. Кермеге тартылу сайысы бойынша екінші орынға ие болған Есеркев Даниял. Даниялға деген қошеметтеріңіз екінші рет алып атыр. Кермеге тартылу сайысы бойынша үшінші орынға ие болған Асан Данияр марапатталады. Марапаттар құтты болсын. Доп тибу ойын түрі бойынша бірінші орынға ие болған Наги Мерғұлан марапатталады. Доп тибу ойыны бойынша екінші орынға ие болған Айтмағанбет Амин марапатталады. Доп тебу ойыны бойынша үшінші орынға ие болған Балғынбай Ержан марапатталады. Стритбол ойын түрі бойынша бірінші орынға ие болған Аверкиев Алексей марапатталады. Стритбол ойыны бойынша. Қанеке жастар, ойыншыларымызды қолдау біліп тұрайық қанеке. Стритбол ойыны бойынша екінші орынға ие болған Оразбаев Руслан. Стритбол ойыны бойынша үшінші орынға ие болған Миллер Дима марапатталады. Салам алейкум! Жастар, бүгінгі біздің спорт ойке тапты ойын сауық кешене қатысқандарымызға көптен көп рахмет. Спасибо за участие и еще раз поздравляем победителей с победой. Вас всех ждем на следующей неделе в этом же месте, в это же время. А у нас дискотека. Құрметті жастар, сіздердің құрметтеріңізге би кеші.